Nömrü 500-ci hesap bulay deydi. Müna örnektin mene 80 jäne 176 sandarın en ülken ortak bölüşüne teng bolatını aqiqat ba deydi. Biz qazır onu tekseremiz. Endi onu tekselmesten burun biz birinci müna sanın mänin tawıp alayıq. Odan keyin barıp örnektin mänin tawıp alayıq. Endi biz örnekti iki türlü jolmen çıxarsaq boladı. Birinci amaldar reti boyunca müna iki jaqşa tur, iki jaqşanın içki jaqşası birinci ornadı. Müna birinci amal, ikinci amal. Nek biz eger amaldar ретін жазып шығатын болсақ, онда ол бізде былай болады. Мына бірінші амал, мына тұрған екінші амал, одан кейін мына жақта үшінші амал, мынаны үшінші амал дейміз. Одан кейін біз мынаны төртінші амал, а мына жерде тұрған бесінші амал. Болмаса, барлығын бірден түгел біз ортақ бөлім бере салсақ болады. Ортақ бөлім беріп, мысалы 15, 20, 15, содан қатар орындап кете берсек те болады, бірақ түсінікті болсын амалдармен орындайық. Енді бірінші 2/15 azaytılgan 1.90'dan 37. 90 men 15'tin ortak bölümü bizde 90 boladı. Bırak ortak bölüm bergen kezde mına jaqqa 6'dan keled 90'dan 6, 90'dan 37 azayta almay qalamız. Sonuqta mınanın 1/10'ın mına jaqqa qosamız da 1/15'ten 16 dep jazamın. Sonra 1/90'dan 37 boladı. Teng boladı endi. 90'dan ortak bölüm beretin bolsa mına jerde 1 boladı, mına jerde 6 boladı. Endi 1/90'dan 96 azaytılgan 1/90'dan 37. 90'dan 96'dan 30'dasam 66. Mına jerde 1/10'den 1/10 azaytılıp ketedi. Sonra ne qaladı? 90'dan 59 boladı. Al endi mına jerde 9/15'ten 1'den azaytuum kerek mına 90'dan 59'da. 9/15'ten 1'di men 1'den jazamın. Tak ekinchi amal 9/15'ten 1 azaytılgan 90'dan 59. Bu 90'dan 6 boladı qazır keltirsek. Demek biz bunu 8/15'ten 16 деп жазамын минус 90'dan 59. Енді ортақ бөлімді 90'dan келтірсем мына жер 6, мына жер 1 болады. Мына тең 8/90 96 азайтылған 59 болады. 96'dan 50'ді азайтсам 46, 9'ды азайтсам 37. 8/90'dan 37 болады. Енді 3-ші амал, 3-ші амал мына жерде тұрған 17/15'ten 3'ten азайтамын 8/20'dan 7-ні. 15 пен 20-ға ортақ бөлім 60'dan береміз. 60-ты 15-ке бөлсек 4, мына жер 12 болады. 60-ты 20-ға бөлсек 3, мына жер 21 болады. 3 пен 7-ні көбейтсем. Сондықтан мына 17-нің 1 бүтін бөлігін тағы да мына жаққа береміз. 16 бүтін 15-тен 15-ке 15-тен 3-ті қоссақ 15-тен 18 болады. Минус 8 бүтін 20-дан 7. Енді 16-дан 8-ді айтамын да 8 болады. Мына жерде 60, 60-ты 20-ға бөлсем 3, 15-ке бөлсем 4. Енді 72 азайтылған 21. 8/60'dan 51 болады. 60'dan 51 енді 3-ке қысқаратын болса бізде ол 8/20'dan 17 болады. 8/20'dan 17. Енді 4-ші амал. Біз 4-ші амал 8/20'dan 17-ге мына жақшаның ішінен шыққанда 8/90'dan 37-ні қосамын. 4-ші 8/20'dan 17'ye kosamın 8/90'dan 37'ni. Енді бөлшектің бөлімде 20 мен 90'ға ортақ бөлімді 180'ден беремін. 16 бүтін мына жерде 180 болады. 180'ді 90'ға бөлсем 2, 20'ға бөлсем 9. 9'ды 17'ге көбейтсем 153 қосылған мына жерде болады 74. 150 мен 70 220 болады. 16 бүтін 180'nin 227. Sonra 227'ni 180'ye bölsek 1/180'nin 47. Ol 1/ mına jaqqa qosılat da 17/180'nin 47 boladı. Ol osılay qaladı. Endi en soñğı amaldı orındaymız. 1/180'nin 47'den 17/ azaytamız mınanı. Endi 5-ci 17/180'nin 47'den azaytamın 1/60'dan 17'ni. Енді азайтқан кезде мына жерде 1/ бізде болады. Енді мына жерде 17/ тағы да 1/ бөлігін мына жаққа береміз. 3-тен 180'ден ортақ бөлім берсек мына жерде 3 болады. 51. Енді 16/180'нен
227 азайтылған 1 бүтін 180-нен 51 тең болады. Бұл бізде 15 бүтін 180-нен, жерден 51-ді азайтатын болсақ, 180-нен 170, 27, 176 болады. Енді 180 мен 176 бізде қысқарады. Қанша қысқартсақ болады? 4-ке қысқартсақ болады. 180-ді 4-ке бөлсек 45 болады, 176-ны 4-ке бөлсек 44 болады. Өйткені 44 декрет қоссақ 88, тағы да қоссақ бізде 4-4 қосқанда 176 болады. Демек, мына өрнектің мәні бізде 80 мен, енді 80 мен 176-ның ең үлкен ортақ бөлгіші ол бізде 16 болады. Өрнектің мәні 16 шыққан жоқ. Демек біз ақиқат емес деп жауап береміз. Ақиқат па деп тұр. Мүмкін мен ойлап тұрмын мына жерде есептің басында бір жерде қате кетті ме екен деп. Өйткені мына жерде 17.15-тен 3 деп тұр ғой. 15-тен 3 негізі қысқаратын сан ғой. 5-тен 1 деп жазса да болады. Бірақ есепте 15-тен 3 мүмкін ол 5-тен 3 болу керек па? Есептің өзі мүмкін қателесті ма? Егер мына жерде 16-ға жақын сан шықты ғой, 16-ның өзі шыққанда онда ақиқат болар еді.